Қой ұйқымай тұрайыншы. Сағат қанша болды өзі? Бүгін что-то көп ұйықтап кеткен сияқтымын ғой. Так, сағатты қарап жіберейін. Ё-моё, сағат 3 болып қалыпты ғой. Комнатамның светін жағайын да шығайын. Саған дала обед болыпты ғой. В общем, кеш болып қалыпты. Так, далаға шықсам ба екен, шықпасам ба екен. Негізі бүгін шығу керек еді. Қазір тамақ ішіп алып, холодильникте не бар екенін қарап жіберейін. Бетон жумай жей берейінші. Что-то қарным жеско ашып тұр. Пицца бар екен, ням-ням жеп алайын. Жеп алайық. Болды ме? Қой тастаны. Жабайық, сыртқа шығып кетейінші бір. Кеше де сыртқа шықпадым. Көршілер көшіп жатыр, келіп жатқан көршілер де бар екен. Не істесем болады екен көшеде жүріп. Машинамен айналып қайтсам ба екен. Давай машинамен айналып қайтайын, кажется, машинамды шығарайын. Ішінде ламбар ішінде алып көшеде бір айналып қайтсам. Тұр екен ламборджини. Шығайық. Көшеге шығайық. Жаба салайын гаражды. Және ит жүгіріп өтті ме? Жоқ, көзіме елестеген шығар, я. Жарайды, онда кеттік. Тезірек қаланы айналып бір жүріп қайтсам. Бағана мен көзіме что-то ит елестеп кетті ғой. Или бүгін үйге ит алайын ба? Ит асырайтын жерге барып алайын ба екен? Бірінші больницаға барайын, что-то мен ауырып тұрмын. Больницаға барып қайтайын мен. Үйге қайтып шыққаннан кейін не істейміз да? Итке барамыз. Тоқтай осы жерге. Қазір мен кіріп шығайын. Көріліп, тексеріліп шықтым. Енді итке барайық. Мен айналып барайын. Тоқта. Мына жерде бір ит отырған. Жатып алған, ё-моё, сүйкімді хаскиге ұқсайды екен, я. Көрейінші. Нормальный ит сияқты что-то ше. Ешер ауырып тұрған жоқ. Егесі бар ма екен бұл иттің? Давай көтеріп алып. Давай көтеріп алып үйге алып кетеміз. Надеюсь, егесі иттерді далаға жібермейтін шығар, я. Бүйтіп жүрмейді ғой, бағана ғана жоқ еді бұл жерде. Жарайды, алып кетейік. Как раз үйге ит керек. Ит алайын деп баратыр едім. Как раз табылды ит. Итті іздеп жүріп не істемеймін да енді. Кеттік, ал үйге барайық. Үйге келдім, мұны ит что-то жүгіріп шаршап отырды. Аты қандай екен бұл иттің? Атын қоямыз ба? Қалай ойлайсыздар, атын қояйық па? Аты қандай екен? Шақырып келейікші бір. Хаски емес ау деймін. Түрі хаскиге ұқсайды ғой. Так, Аламай емес ау. Көрейік қазір. Таймас. Мен орнынан тұрып кетті ғой. Опа, ат Таймас сияқты ғой. Атын Таймас деп қоямыз, достар, қалай ойлайсыңдар? Таймас деп қояйық та, я. Лайк басып тіркеліп кетсеңдер, Таймас деп қояйық онда. Так. Жүре ме екен артынан? Иә, жүріп отыр. Таймас. Кел. Екінші этажға кел. Опа, келді мынау. Кәдімгі мықты ит сияқты ғой, что-то бір промолар үйретеміз ау бұған. Артынан қалмайды ғой, ё-моё. Аяғым жалап тістеп жатыр. Қазір атын қояйық онда. Бұл иттің атын Таймас деп қойдық міне. Бір сипалап жіберейік. Таймас. Молодец. Біраз нәрсе. Қарны ашқан жоқ па екен, аяқта бір қарны ашса. Тамақ беріп қойық. Қазір мен магазинге барып келейін ба? Или саған еттерді бере берейінші, таяқтан шығарып саған. Болды, жей бер. Жеп болма, жаман тез жейді екенсің, е? Так, не істесек болады екен достар бұған?
мүмкін жүгіреміз көшеге шығып алып. Жүгіріп бір шаршатып қайтайық та бұны да. Бір промокодтарды үйретіп отыр, тұр, жат деген сияқты. Есік құлыптай салайық, машинамен шықпаймыз ғой, не дейсіз? Кеттік жүгірейік ал. Ё-моё, арттан қалмайды көрдіңдер ме достар? Что бауыр басып қалды ғой. Қараңдар, жаман қатты жүгіреді мынау. Ё-моё, қараңдар. Жаман қатты жүгіреді екен, Молодец, молодец. Жақсы ит сияқты ше. Үйге қарата жүгіреміз ал. Таймас, жүгір. Оппоны, көршіде ит асырау болыпты. Тура менің итіме ұқсайды ғой мынандай иті. Пародия сияқты ғой, жарайды, кеттік ал. Бұны не үйретейік енді? Промокодтар үйретейік. Көршінің иті де менің итіме ұқсайды екен. Есік құлыптай салайық ал. Қандай промокодтар үйретсек болады екен, қаяқтан ал? Так, отыр, тұр деген промокодтар үйретеміз атабы бірінші отыр, тұр. Таймас. Отыр. Сидет деймін. Енді орысша түсінбей ма? Так. Отыр. Ой, молодец. Ой, Таймас, жатшы екен. Жат. Жерге жата бер. Сәл үйретіп жатыр. О, жатты. Ай, молодец, Таймас. Кән. О, үрді. Красавчик. Бір қалың ит болып сияқты жүріскен кезде. Асырай беру керек маған. Тамағын беріп, суын беріп, көрдіңдер ғой, қалай үреді, қалай тыңдайды мынау. Молодец. Таймас, сен осы жерде жатасың ба, или менімен бірге барасың ба? Мен кете берейін, жатады жария осы жерде. Артынан жүгіріп келсе келеді. Мә, кеш деп атты, бүгін қызық оқиға болды. Так, Таймас қаяқта екен, жатыр ма екен әлі? Жатыр, но есіктің алдын күзетіп жатыр ғой, көрдіңдер ме? Күрішші Таймас сияқты ғой. Қолымызға көтеріп алайық бұны. Қаяққа комната жайып берсек болады екен бұған? Осы жер оның комнатасы болсын ба? Или өзім жайып жүре берсін? Жарайды, осы жерге тастай салайын. Так, сипалап алайық. Мә, көршінің иттер біздікіне ұқсайды екен. Оларды ит асырап апты. Так, енді сен Таймас бір жатып, отырып демал бол. Мен ұйықтайын болды. Достар, Таймас туралы видеолар шыққанын қаласаңыздар, маған тіркеп, лайк басып кетіңіздер. Давайте қайырлы түн, мен ұйықтаймын. Төбесіне ұйықтай салайын.